Ақтөбеде де нөсер жаңбыр облыс орталығында қозғалысты тұралатып тастады. Көлкіген судан жаяу адам тұрмақ көліктер көшеде жүре алмай қалды. О, как плывем! Шеліктеп жауған жауыннан тұрғындар әлекке түсті. Синоптиктер айналдырған жарты тәулікте үш айлық мөлшердегі ылғал түскенін айтады. Жалт ойнап, кейбір ықшамаудандар жарықсыз сусыз қалды. Қазір электр жүйелері бүтінделген. Қаланың қақ орталық көшесіндегі автотұраққа су жиналып, асфальтмен қоса опырылып түскен. Айналасын қауіпсіздік үшін қоршап қойыпты. Коммуналдық мекеме жұмысшылары көлкіген суды құрғату үшін түнімен тыныштық таппадық деп отыр. Дегенмен Ақтөбеде алдағы бір апта ақ жауын болады деп болжайды синоптиктер. Барлығы 100 ассенизатор жұмыс жасады. Барлығы 20 мың куб су шығарылды. Сонымен қатар 10 шақты мотопомпа қолдандық. Барлық су, қала аумағындағы барлық су шығарылып, тазартылды.